бүгінгі бағдарламада. Күйіктасты безендіру арқылы қарапайым затты нағыз өнер туындысына айналдыруға болады. Әзербайжан халқының ұлттық орамалы келагай. Мұндай бас киім қалай жасалады? Сырға салатын қобдишаны өз қолымызбен жасап көреміз. Күйіктасты безендіру бұл қарапайым затты жарқыратып, өзгеше етіп көрсете білудің жаңа тәсілі болып табылады. Расписная плитка, она может уже использовать. Безендірілген күйіктасты ас үйдің жақтауына, айнаның жиегін көмкеруге, тағы да басқа заттарды әдемі етіп көрсету үшін сәндік мақсатта қолданады. И любые другие предметы декоративные. Бір қарағанда көзге аса тартымды болып көрінбейтін қарапайым заттың өзі қылқаламның ұшы тигенде айрықша бір бұйымға айналып шыға келеді. Бүгін біздің түсіру тобымыз суретші Мәдина Бараншинованың шаңырағында болып, күйіктасты безендіру ісінің қыр-сырымен танысып қайтқан болатын. Күйіктас арнайы немесе кез келген құрылыс дүкендерінде сатылады. Оның көлемі қандай? Беті жылтыр немесе бұлыңғыр болама, ол жағына аса көңіл бөлудің қажеті жоқ. Алдымен мақтаны спиртке батырып алып, күйік тастың бетіндегі майды тазартып шығамыз. Сосын барып, әсемдеуге кірсеміз. На плиточку наносим рисунок. Я уже заранее подготовила. Алдын ала дайындап алған суреттің сұлбасын күйіктастың бетіне бастырып алып, оны алтын түспен бояп шығамыз. И наносим по рисунку. Если вдруг элемент не получился, его можно быстро. Егер салғанымыз дұрыс жасалмаса, сүріп тастауға да болады. Өйткені бұл сондай қиын шаруа емес. Ең бастысы, тәжірибең мол болса, кез келген нәрсені жөнге келтіріп аласыз. Жасаған затым дәл-медәл болып, жақсы қабысып тұру үшін витраж әдісін қолданамын. Бояуды қалың етіп жағуға да болады, бірақ мына жерде әйнектің бетінде тұрғандай болып көрініп тұру үшін күңгірт рең дұрыс келеді. Таким образом у нас получается. Осылай етіп суретін салып алдық. Енді бояу жағылған барлық ұяшықты бірер сағатқа осы күйінде қалдырып, кептіріп алуымыз керек. Подсохнуть немножко, чтобы мы уже эти ячейки заполняли краской. Пару часов будет достаточно. Вообще, витражную краску удобней не кисточкой красить, потому что эта краска с лаком. Желім қоспасы болғандықтан қылқаламды витраж бояуына пайдаланған аса ыңғайлы емес. Өйткені оның желімін кептірудің өзі біраз әуреге салады. По уголочкам ее растягиваем. Бұл бояу сұйық, сондықтан тез ағып кетеді. Сондықтан тамызып алып, бұрыштарына қарай жайып шығамыз. Бетін тегістемегенімді байқаған шығарсыздар. Өйткені витраж әдісінде мұның аса қажеті жоқ. Уақыт кетірмеу үшін кафельдің бетіне бірден сурет сала беруге болады. Это экономит время. Вообще роспись, что точечная, что... Жалпы безендіру жұмысы деген өте дәлдікті, төзімділікті қажет ететін бейнеті көп жұмыс. Өзімнің бойымда мұндай қасиет болғандықтан осындай жұмысты істеген өте ұнайды. Көрдіңіз бе, өте айшықты болып шықты. Мадина Бараншинованың жұмыстары шығыстың нәзік болмысын, әсем сұлулығын білдіретін өте ашық әрі қанық рингтерден тұрады. Весь мой творческий путь, он как бы был связан с Востоком.
Я танцевала восточные танцы. Менің барлық шығармашылығым шығыстан бастау алады өйткені, шығыстың бейін билеймін. Салған картиналарымнан да шығыстың сарыны төгіліп тұрады. Өйткені ол қаныңды ойнатып, жаныңды тербейтін, әдемі өрнек секілді айшықты әлем. Орта ғасырда күйік тасты безендіру ісі Түркістан, Отырар, Самарқан, Бұхараға өте кең тараған. Осы жерден ұлы жібек жолы керуені өткендіктен, қол өнершілер өнердің осы түрін кең дамытқан. Ремесленников, художников, которые именно развивали этот вид искусства. Суретті өте дәлдікпен салу арқасында әсемдеп безендіруге қол жеткізесіз. Рисунок он становится более ажурным. В данном случае мне қазір ұсақ ноқаттар салып шығуым керек. Сол кезде сурет мынандай өте айшықты болып шығады. Рисунок получается. Теперь можно показать на вот этом рисуночке. Енді осы суреттің ортасына мынандай ноқат қойып, оны былай етіп жайып шығамыз. Здесь вот. Потом мы их растянем. Сделаем еще. И так вот делается это. Жасаған затымыз соңына жақындап келеді. Енді бұған көзімізді жеткізіп алуымыз керек. Мои работы – это как декоративное панно. Менің жасаған жұмыстарымды сәнді панно деп айтсақ та болады. Оған тек лак жағып шықса жетіп жатыр. Ал күйдіру әдісін негізінен ыдыстарға қолданамын. Бояуға басқа нәрселерді қосып араластырып, өзгеше нәрсені ақырына дейін жасап шығудан ешқашан қорықпаңыздар. Өйткені өз қолыңызбен жасалған нәрсе әр қашан ерекше болып көрінеді дейді Мадина. Келагай – бұл Әзербайжан әйелдерінің ұлттық орамалы. Мұндай жібек орамалдар қыз-келіншектердің нәзіктігін білдіреді. Және сол ұлттың бет бейнесі болып табылады. Өткен ғасырдың басында келагайды өте ерекше қадыр тұтқаны соншалық, әйелдер бұл орамалсыз сыртқа шықпаған. Кейінірек ол ЮНЕСКО-ның мәдени мұра тізіміне енгізілді. Бүгінде келагай жасау құпиясы ұрпақтан ұрпаққа жетіп отыр. Амираслан Кәмилов осы өнерді ондаған жылдан бері жанына серік етіп келеді. Мен де ұшақ екен бұрда. Келагай тоқитын бұл цех 1969 жылы ашылған. Өзім бала кезден бастап қол өнершілермен бірге жұмыс істеген. Әкем де осы өнердің қыр-сырын маған көп үйретті. Мұны жасауға деген өзімнің де құлшынысым болды. Сондықтан күні бүгінге дейін келагай жасаумен айналысып келемін. Келагайның жалпы бұл жұмыс жібек матаны әзірлеу, бетіне өрнек салу, бояп, кептіру деген сияқты бірнеше кезең бойынша іске асады. Әуелде келагай ақ түсті болады. Әні ұзыны квадрат шәкілінде олып. Алдымен матаны төрт бұрышты етіп кесіп алып, оны кальций қосылған содаға жарты сағаттай қайнатып аламыз. Егер келагай белгіленген уақыттың арасына дейін қайнатылмаса, ол өте қатты болады. Ал көп қайнап кетсе өте жұмсақ болып, жыртылып кетуі мүмкін. Сол себепті жібектің дұрыс қайнауын үнемі бақылап отырамыз. Қайнатып алған соң матаның содасы кету үшін оны бірнеше рет жуып шығамыз. Сосын жақсылап кептіріп алып, бетіне өрнек салуға кірісеміз. Алдымен жиектемен орнатамыз. Чоқ пішмек те болмас. Онда ипек чоқ юмшалып, пюрзе шәкіліне алып. О пішіріленнен сонра ванналарда өрнек салатын бояуға парафин, канифоль және жұмсақ болу үшін солидол қосамыз. Бізде жұмсақ сақламақтан өтірі бір ардаса 10 кило мәхлулар.
Шамамен 10 литр сұйықтыққа 300 грамм солидол кетеді. Матаның бетіне өрнекті бастырып болған соң бояуға кірсеміз. Бояу орамалдың бетіне түгел жайылып кетпеу үшін алдымен килогайға өрнекті салып аламыз. Ораларда лазымы күрлерінен күрлемелер олып, сонра хазыр олып, боямайы жедер. Негізінен оны әр түрлі реңкте жасай беруге болады. Бояп болған соң кептірет. Кейін қажет болып жатса, бетіне 5-6 түрлі гүлдің суретін салуға да болады. Бірақ бұл бейнеті көп, өте ауыр жұмыс. Сондықтан оны жасауға шеберлер көп келіспей. Мен килогай бетіне 8 түрлі гүлдің суретін салып жасаймын. Әзірбайжанның ешбір жерінде мұндайды жасамайды. Бұл өзімнің төл туындым десем болады. Хәмін килогайының үстінде ақырда. Әзен килогайының чәкісі 100 грамды. Бізден элемент олады, 8 рәңілі килогай. Матаның өзі 100 грамдай, ал енді оған майлы бояу мен салынған өрнектерді қозатын болсаңыз, 3 келіге дейін ауырлайды. 85 дәреже қайнар суда, 60% сабын, бидокальси сода. Барлығын жасап болған соң, 80 градус температурада ысып тұрған сабынды суға тағы бір рет қайнатып аламыз. Мұны орамалды түрлі қоспалардан тазарту үшін жасайды. Сонра келер, үтіленер, упаковка олынып, хазыр чалағай адын алыр. Нақыштар өзіміздің ата-бабадан қалмады. Килогай бетіне гүл түйнегін әр түрлі өрнекті арнайы қалыппен бастырып салады. Ондай қалыпта өлде ағаштан ойып жасаған. Менің өзімде 100 жыл болған осындай қалып бар. Ал қазір мұндайды кейде металдан да жасап жүр. Бірақ ағаштан жасалған қалыпқа жететін ештеңе жоқ. Бәзәйнен ішерісі бұтыйнен, гүлнен, әр бір іштерінен долы істейіпләр. Деməli, бұл үзіктен чешімінің мәксәді, сирі нәді? Бұрынғы кезде сақинадан жылдам өткен орамалды нағыз килогай деп санаған. Құпиясы неде дегенге келсек, бұл оның нағыз жібектен жасалғандығында. Егер орамал жібек жіптен басқа жіппен тоғылған болса, ол өте қалың болып, сақинаның көзінен өт алмас еді. Сонда яқы жібекке ғана пайдаланылатын бояуды басқа матаға қолданатын болсаңыз, ол тұрмайды, ағып кетеді. Өйткені ол бояу жібектен басқаларына жарамайды. Тіпті мұндай бояу мен мақта матаны, тоқманы, синтетикалық материалдың өзін бояуға келмейді. Бояу түсі бір-бірімен араласпайтын болса, тек соны ғана нағыз жібек мата санаған. Сол себептен килогай сақинадан жеңіл өтіп кетеді. Бұл жұмысты асықпай жасау керек. Оның жасау барысында көрсетілген уақыты қатаң сақталған дұрыс. Бояп алған соң оны бір күн бойы кептіреді. Сосын бұған қатысты өзге де талаптар бұлжытпай орындалу керек. Олай етпеген жағдайда бояу жайылып, өрнектері өте тартымсыз болып шығады. Химика, малин, фиолет, ярқы зеленый. Негізінен таңқурай түстес, күлгін ашық, жасыл реңктерді пайдаланам. Өйткені ағаш жапырақтарын қайнатқанда осы түстер қанық болып жақсы көрінеді. Мұндай сығындыны қосқан кезде бояу ұзақ сақталып, сапасы да жақсы болады. Мына килогайда ағаш жаңқасының бояуы қолданылған. Мынаған өрнек салынады. Сосын тағы да жасыл түспен түгел бояп, үстіне осындай гүлдің суреті салынады. Түрі ойдағыдай болғанша, бір неше рет қайталап жасай береді. 50 ил бұл әмлашта стажым бітті. Осы іспен айналысып келе жатқаныма 50 жыл болды. Анам да, әжем де осы қолөнермен шұғылданды. Әрбір аймақтың ерекшелігін айқындап тұратын өзіне тән орамалдары, өзіндік салт дәстүрі бар. Бірақ мен жүздеген орамалдың арасынан өзіміз жасаған килогайды бірден танимын.
адамзат баласы күні кешеге дейін тұрмысқа қажетті болғандықтан, қобдиша, сандық секілді алуан түрлі бұйымдарды ойлап тапқаны белгілі. Әдетте үлкен сандықтарға көйлек көншек, терден жасалған қалын киімдерді, ал одан шағынға ас үйдің керек жарақтарын сақтаған. Ал ине жіп, түйме сияқты ұсақ түйектерді кішірек қобдишаға салатын болған. Бұл туралы бүгінгі бағдарламамызда толығырақ айтып береміз. Нужно создать основу для шкатулки. Алдымен қобдишаның жалпы тұрқын қалың қатырма қағаздан жасап аламыз. Бұған әдеттегі қатырма қағаз бен циркуль қолданылады. И работаем еще циркулем. Сначала нам нужна вот циркулем. Ең бірінші циркульмен диаметрі 15 сантиметрдей шеңбер сызып шығамыз. Сосын оны жақсылап қиып шығамыз. Нужно его вырезать аккуратно все. Если у нас будет идеальный круг, егер шеңбер ойдағыдай болып шықса, жасаған қобдишамыз да өте әдемі болады. Вот мы не спеша вот так. Қазір асықпай дөңгелетіп қиып аламыз. Мынау қобдишаның түбі, яғни астыңғы жағы. У нас получился вот. Міне мынандай шеңбер жасадық. Енді тап осылай, осы қатырма қағаздан 8 сантиметр етіп, екі жақ қапталын қиып аламыз. Высотой 8 сантиметров. Вот мы вырезали. Қатырма қағаздан мынандай қобдишаны қиып алдық. Қақпағы да дайын тұр, ал мынау қапталы болады. Это вот у нас боковина будет. Вот сантиметром измеряем нам. Енді тереңдігі мен ұзындығы және қапталы қанша болатындығын өлшеп аламыз. Мінекей 48 сантиметр болды. Қапталы да сондай болу керек. Келесі жұмысымыз екі жақ қапталын бір-бірімен біріктіріп алу. Кейін ыстық желіммен жапсыру оңай болу үшін скотчпен жақындатып аламыз. Араларын жымдастырып шықтық, енді осыны ыстық желіммен жапсырамыз. Потом нужно будет это все проклеить горячим клеем. Сол кезде ол майыспай қатты болып тұрады. Он будет форму хорошо держать. Бір қызығы, қобдиша жасау ісі күні бүгінге дейін ешқандай өзгерген емес. Қазіргі кезде оны көпшіліктің сұранысына қарай бейімдеп, уақыт талабына сай жетілдіріп, жаңа материалдар мен заманауи үлгіде жасауда. Следующий шаг мы будем эту картонку. Бұдан кейін қорапшаны мақпал матамен қаптаймыз. Ішкі жағының өлшемі 13 сантиметр. Біздер алдын ала нобайын дайындап алдық. Енді соған лайықтап матаны қиямыз. Бұл ішкі жағы болады. Нам нужно будет вот эту сейчас ткань соединить. Сосын қиып алған матаны біріктіріп, машинка мен тігет. На швейной машинке нужно будет прошить ее. Вот так ткань одеваем на коробку. Осыдан соң тілген матаны қорапқа кигізіп, астарын ыстық желіммен жапсырады. Тарихи деректерге сүйенсе, қобдиша ежелгі Мысыр жерінде жүргізілген қазба жұмыстары кезінде табылған. Сол кездің өзінде түрлі өрнектер салып, әдемі бедерленген қобдишаларда асыл тастан жасалған әшекей бұйымдарды, исмайларды сақтайтын болған. Мұндай сандықшаны шығыс халқы өте көп қолданған. Мысалы, Қытайда императордың мөрі асыл тастан жасалынған ұзынша қобдишаның ішінде сақталған. Қобдишаны латын тілінен аударғанда қорапша деген мағына береді.
Мы уже подготовили коробку. Следующий этап. Қорапшамыз дайын болды. Енді бұған кез келген жұқа киізді қолдана береміз. Мұның биіктігі 6 сантиметр. Бұл қораптың сыртқы жағы болады. Потом нам нужно будет. Сосын 4 сантиметр болатындай етіп, поролонды қиып, киізбен жапсырып, ортасына саламыз. Он будет идти по центру. Вот мы сейчас его тоже вот к фетру его поролон к фетру. Ішкі жағына салынған поролон ортасында тұрғаннан 2 сантиметр үлкенірек болады. На 2 сантиметр больше идет центрального. Фетр вот его прошили по центру, соединили. Киізді тігіп ортасын жалғап алдық. Енді тігісінен бастап, тура ортасына қарай поролонды желімдейміз. Мы прямо по центру начинаем его клеить горячим клеем. Вот чтобы у нас шкатулка была... Қобдишамыздың көлемі үлкен болғандықтан, жиектерін осылай етіп біріктіреміз. Чтобы вот этот край с этим краем вот так соединен был. Сейчас мы будем вот эту основу будем сейчас. Енді астарын мақпал матамен қаптап шығуымыз керек. Сколько нам нужно ткани для того, чтобы обтянуть вот эту основу? Диаметрі 64 сантиметр болса, бұған қанша мата керек екен? Из ткани вырезали кусочек для того, чтобы обернуть нам. Матаны қиып алдық, енді оны айналдырып, машинкамен тігіп аламыз. Поролон астарды қолмен тігіп болдық. Енді осыны қорапшаға кигіземіз. Міне, жасаған бұйымымыз бітуге жақындады. Салтанат соңғы кезде қобдишаны сәукеле секілдетіп жасап жүр. Қазақтың салтында болашақ келінге құда түсіп келгенде, сырғаны осындай қобдишаға салып әкелген. Следующий этап мы будем делать. Келесі қобдишаны сәукеле түрінде жасаймыз. Мұның биіктігі 20 сантиметр. 20 сантиметров. Для этого мы берем. Мұны жасауға да кез келген қатырма қағазды пайдаланамыз. Сәукелені үшкір етіп жасаймыз. Диаметрін қақпағына қарап өлшейміз. Өйткені ол мұна жақты жауып тұру керек. Сосын оны матамен қаптап шығамыз. Прежде чем обшить его, мы берем орнамент. У нас орнамент он на клеевой основе. Қаптамас бұрын алдымен матаға өзімізге ұнайтын өрнекті өтікпен жапсырып аламыз. Потом утюгом с паром нужно будет прогладить. Следующий этап. Осыдан кейін сәукелені қақпағымен біріктіреміз. Вот этот шов соединяем с этим швом. Мына тігісті келесі тігіспен жалғау үшін арасын белгілеп алып, ыстық желіммен сәукелеге жапсырамыз. Вот это сәукеле мы с крышкой, его нужно горячим клеем приклеить. Так вот. Сонымен қобдишамыз даяр болды. Мұны әрі қарай сәндеп, безендіру өзіңіздің талғамыңызға байланысты болмақ. Сандықша немесе қобдишаны ұсақ моншақпен де, әр түрлі ойы өрнекпен де сәндеуге болады. Ең бастысы, мұндай бұйымды әзірлеу, жақын күндері жақсы жаңалықтан хабардар ететінін естен шығармаңыз.